Астанада қарлы боран соғып жолдарда мұз қатады. Қазгидромет мәліметінше жел екпіні секундына 30 метрге жетеді. Күн райының қолайсыздығына байланысты 2-ші ауысымның 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылары қашықтан оқу форматын ауыстырылды. Сондай қазір елордадағы коммуналдық қызметтер күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Таңнан бері қала көшелерін қардан тазалауға 2000-нан астам жұмысшы мен 750-ге жуық арнайы техника шықты. Олар алдымен орталық көшелерді жолдаушылар көлігі маршруттарын және аялдамалар мен тротуарлар тазалауда. Мамандар тұрғындарды жолда абай болуға, қауіпсіздік ережелерін сақтауға, сондай-ақ алыс сапарға шықпауға шақырады.